Қашатын боламыз Тедди деген аюдың үйінен. Міне, мен жылауықпын, інім де жылауық. Әне жүр інім, амандасып қой. Сәлем, достар. Мейірбек 56. Мен өз атымды көрсетпеймін әйтеуір. Қаш. Қайда? Тедди қайда? Достар, мына ойынды Келатыр. Қаяқта? Достар, міне Келатыр. жылауықтар Қаш. Қаяққа қашамыз? Артта келатыр. Қаяққа? А, ана жақта мост бар, достар, міне. Ей, өліп жатырмын мен. Мен жабысып қалды аяғым. Мен де өліп қалдым. Играть. Играть бас. А кім болады екен ол? Көрейік. Игроки, так, так, так. Көреміз. Тедди қарап тұрған жерде. Глава 4. Глава 1. Да, глава 1 болсайшы. Глава 1 күшті, достар. Глава 3-ті ешкім басқан жоқ. Кошмар. Кошмар, кошмар. Ай дейтін не ғой? Адам ғой. О, мен, достар, мен Теддимін. Достар, інім Тедди. Достар, інім Тедди болып кетті. Чё, аю. Інім Достар. қуап бізді. Достар, Тедди біреуге жақын. А, пропустить бассайыншы. Ал, достар, бастаймыз. Ай, Інім қайда екен? Достар, інім Тедди осы жақта, осы жақта аю көрсек, інім деген. Әне, достар, інім жүр, әне. Асылбек деген. Кел давай, ал. А! Да, мені уақытша өлтірмеші да. Інім кетіп барды, әне, інім жүр. Асыл, сен маған жабысып қалма. Достар, қазір кешіріңіздер, мені қатты ұрысып кеткен. Біз тыныш бөлмеге бардық. Енді тып-тыныш болды. Достар, інім Тедди әлі. Мына қараңыздар, міне інімнің түрі осындай. Мына бөлмеге кілтпен кіреді. Достар, мына ойынды ойнаған шығарсыздар. Өлтіріп тастадым. Інім келатыр. Сәлем. Міне, достар, бүкіл түрі осындай болады, жылауық болады. Міне, менің түрім мынандай. Мен саған өлтіріп тастадым. Простой скин бұл. Асыл, мен екі адам өлтіріп тастадым. Достар, давай, аттар өйт салайын машинаға. Ой, шын өмір бірақ істелінбейді. О! Е, анау кім бұл жүрген? О! Айтпашы, кошмар таңдаған жоқпыз ба, да? Иә, кошмар дейтін менің балам да. Асыл, енді менің баламды өлтіріп тастайды. Ха-ха-ха, сені өлтіріп жүрмесін. О! Біреу жүр ана жақта. Давай, мен саған тауып беремін барлығын. Мен ойын шартын білмеймін екен. Достар, бірақ бұл ойынды біз бір рет ойнап көргенбіз. О, Асыл, балам өлтіріп тастады мынаны. Ей, мені өлтіріп тастамасын. Асыл, енді сені өлтіре беремін. Жоқ, қоймай. Өлтіре беремін. Қойшы. Мұны мен Тедди болған кезде. Ей, артында жүрмін сен. Ей, сәлем. Е, қаш. Давай, балам, ұстай бер. Мен алдынан шығамын. Сен бұл не еді? Өлтіріп тастама сені, а? Жоқ. Болды, өлдім, болды. Бітті. Ал, ал, ал. Өлтірдім. Ай, қаш. Қаш. О, тағы да біреу жүр. Осы жақта. Сенің балдарың көп қой, е? Иә. Неге толып жүр мына жақта? Аны қараңдар. Йо, е, ба, үшеу жүр. Йо, үшеу еді, кәдесі. А, қаш. Болды, құрсын, біттім мен. А. Үшеу алдымнан келатыр. Йо. А, өлтіріп тастадым мен. Аттым. Мә, достар. Айтсам, мен магазинге кіремін. Магазин қайда? А, Назад бас. Иә, білем, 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 қазір. Назад. Магазиннен. Ақша қайда? Ой, пазл керек екен ғой, болды, дым жоқ. Назад, қайда? Болды, играть бас, играть бас. Ал, глава, ал, глава бір таңдашы. Ал, глава. Назад. Глава бір. Глава 2. Э, болды, глава 1 болып кетті. Давай. Қашма қайтадан. Қазір игрок. Игрок басайықшы. Қазір Қашма. екеуміз ойнаймыз все равно. Игрок болып кетеді. Енді балдар. Глава 1. Йоп, достар, менмін Тедди. Глава Мә, уже біреу болып кет, біреу болады. Сол кезде ол кошмарлар болады, қиын болады деп ойласам. Өзім болып кеттім ғой, енді маған қиын болады ғой. Ей, қалай барамын мен? Асы, асы бізде әлі видео көріп жатырық. Шығып Бізде кетіңдерші. видео бар. А, болды мен. Аса, енді мені өлтірме. Иә, иә. Достар, кешіріңіздер, кішкене қатып жатса. Енді бүкіл қараңыздар, дұрыс экран дұрыс көрінбеді, себебі осындай болады Иә, енді. Теддиді өткен беті қанқан ғой. Ей, өлтірме! Не болды? Сен мені өлтіріп тастадың. Мен қайдан білем? Мен қайдан білем сен екеніңді? Бәрі бір бірдей ғой. Мен түрімді көрдің ба? Е, бәрі бір бірдей ғой мына жақта. Мен түрімді өзгертіп алдым ғой магазинге кіріп. Білмеймін ал. Сен екенін білген де жоқпын ғой. Мә саған. А сен келістім, сені өлтіремін енді. Өлтіре бер. Бері келе. Оңбаған қашып кеткенін қарашы. Бері кел. Қайда анау? Тут дұрыс көрмеді. О, қыз жүр мына жақта. Қыз бірдеңе кетіп қалды. Давай, бері келіңдер. Қыз кете берсін, ұлды өлтіремін. Ол туалетке тығылып қалды. Унитазға кіріп кеткенсіз. Дұрыс көрінбейді достар менде. О, өлтіріп тастадым. Аз, 3 адам қалды достар. Сені көріп отырмын. Біз 3 адамбыз. Ё-моё. Ей! Сен қайда өз орныңа отырсың? Неге? Сондай болады. Достар, бәлкім олар шығады. Өлтірші артыңда қарашы. Ана үйде біреу жүр. Неге де? Тағы біреу тұр ана жақта. Ё-моё. Мені мазақ қылып жүр ғой. Бері келіңдер. Мынау сенің трубың ба? Достар, менің труб қараңыз, көз ит болып жатыр. Ё, кім болып қалған? А, мен деген. Мен это не, өзімнің балымды ойып кеттім. Ана мен аяқтарым іздеп жатыр. Былай келемін. Ту, тағы ойып кеттім ба? Достар, кешіріңіздер, жаңа тағы бір нәрсе кедергі болып қалды. Я өткен пилосостың дауысы шығып кетті. Үй, пилосты азыр етсін. Давай, давай. Мынау кім ол? Я, ұсталмай қалдым, қалай? Я! Ана жаққа бал қойып кет. Давай, давай. Мә. Бал қойды, алдынан шық. Кетіп қалмасын, бірақ. Кетіп қалады ғой, әне кетіп жатыр ғой. Ана өлген адамның денесі ме? Кетіп қалады деп қойдым. Кім бар ана үйде? Так. Давай, мына бөлменің алдына мынандай болып кетемін. Келсін. Есікті жауып кеттім. Өзі білмей ашқан бұл жерге аяқ түсіп кетті. Шығып қайтасың. Жоқ, кімдер бар ғой енді, а? О, әне оңбаған біреу жүр. Бері кел. Тағы бір қыз жүр. Ё, неше адам бар мына жақта? Толып жүр ғой адамдар. Басқа біреуді көремін. Қара, қара, қара. Мына бөлмеге кіріп. Ё-моё, болды, уақытым бітті. Ұтылдым. Ұтылған жоқсың. Кім ұтылды онда? Ничья. Өте олар қаша алмай, ал сен оларды өлтіре алмадың. Магазинде. О, 12 пазл бар. Ұятсыз, мен тыр жалаңашпын. Ё. Так. Тедди болған кезде Теддидің түрін ауыстыратын бар ма, не? Ё-моё. Тедди ауыстыратын. Адамның түрін ауыстыратын бар екен. Так, көрейін ал. Сатып алдым. Қалай сатып алдың ондай шапканы? Сен пазлың 12. Покупать. Бұл сен соны бітіресің. Сен пазлың 12 айтып тұрғаны жетеді ғой. Не үшін айттың өйтіп? Давай. Е, мен басым дым жоқ қой, өтірікші. Шеше, сен болды, алынды дедің. А, я, 13 болу керек, соны асу керек, соған тең болып тұрса алынбайды. Достар, қашты, достар, біз бастап кеттік. Достар, мен тоқырбака, достар, мен скинді ауыстырып аламын. Скин сатуға болады екен. Кет. Қаш, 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 қаш. А, Тедди көр. Айбай, достар, мені өлтіріп тастады, қаш. Ана оңбаған алдымыздан шықпасын. Достар, мен қайта ойынға кірейін ба? Атлеттердің қасына. Осымен шығып. Неге қайтадан кірейін деп отырсың? Сол. Неге? Ішім пысып. Ішім пысып. Өзің ғой енді, ай, өле береді. Мен де өліп қалдым, міне, қарап отырамын. Қарап отырамыз енді. Ой, магазинге кірейік пе? Менде 8 ақ. Менде 12. Тек, мынау үйде үй болып тұрған не ол мынау? Мынау не ол? Үй болып тұрған. Үйден просто сен жаңа заттарды сатып алып сөйтіп істейсің. Мә, шапка. Мына қараңыздар, біртүрлі екен. Мынау не ол? Біртүрлі екен. Так, клоун дейді. Брат. Ей, құрсын оқымай. Мен де білмеймін. А, сен мен саған сатып алдым, долларын айтамын. Осы сен маған өзіңе жетеді. Болды, сатып алдым. Бәс, сен тең болған кезде сатып алмайды дедің ғой маған. Не қараймын, мен сатып алмайды. Ё-моё, шапка бар. Кетті. Сонда қалай көбейеді, достар? Ну, не. Әр ойында бірдеме істеген сайын 8 8 8. Дым істеген жоқпын ғой. Бос жүрмін, ергіп. 12 қылып тұр ғой өзі. Бір істеген сайын сен. Аз Тедди. Ана мен, ана мен, ана не ғой? Аз Тедди болған сайын шығар. Қума ше, Тедди болған сайын деген айтты. Менде бұрында скин әдемі еді. Давай, ау, мен қайсы? Түрім деген күліп тұрады. Да басқа. А, мен Теддиді көрейінші. Теддиді қалай көремін мен? Қалай көремін мен? Не, аса қара. Дома сол менде сондай болып тұр ғой. Мынаған қара. Тедди. А, айтпас, Теддидің денесін көре алмайсың дедің ғой сен маған, білесің ба? Мама, сенің денені көріп отырмын. А, бірақ, мен сен кімге кіресің, сол Тедди болып кетсе, онда сен оның денесін көре аласың. Бірақ сен Тедди емессің, сол үшін мен сенің денені көре. Өзің ойнап жатқандай болып отырсың. Екеуміз содан көріп отырмыз. Мына адам ұтта, давай. Достар, осы адам сіздер қызық емес жүр қазір осы адам біз ойна, ойна, ойна. Достар, мына адам өліп қалды, ал играть. Так, кім болады екен? Ничего не Номер алан. Глава 2. Глава 1. Глава 1 мен де бастым. Главада 8 адам бар ғой, енді еще өзімнен 5-еуі де бар. О, айды басайық, айды давай, мен айды басшы. Ай. Я қызық қой деп тұрған сияқты ғой. Глава первая. Пропустить бас. Я сол басып. Енді осы ішінде Әзірше біз бара алмаймыз, өйткені кейбіреулері көріп жатыр. Нені? Әзір көріп жатқан жоқ, ол әлі болған жоқ. Біткен жоқ манағы видео. Болды, бітті видео. Мен осы қиын Тедди кім болады? Адам бола ма сияқты? Кім болуы мүмкін ішінде? Не, Амонг Ас сияқты бола ма? Жүр ғой не, айды бассаң да. Немесе оны Асыл, бір адам Теддидің баласы болып кетеді. Қалай сонда? Қалай білесің оны Теддидің баласы болып кететінін? Бүйтіп жүресің де өзіңе өзің, маған кіп-кішкентай бала бар ғой, сондай болып кетесің сен. Біреуіміз. Қарасың, міне нан басып отырасың. Білем, білем. Сол көрдім ғой енді. Ай деген сондай. О. Еще білесің ба, ты айдың суретінде бар, шапка киіп алған, тура осындай адам тұрды ғой. Мен сондай болып жүрдім. Мә, достар, мен өліп қалдым. Мен інімнің ойнағанын көремін, інімнің ойнағанын көремін, короче. Міне Мейірбек, достар, інімнің атын көр, інімді жазып алыңыз десе, міне Мейірбек 56 деп тұрады. Інімді атын жазыңыздар Robloxта, сосын інім сіздерді қабылдайды. Ат жазатын қай жақта тұратынын білетін шығарсыз, інім білмейді ал. Алдында көрсеттім оған. Мен Ат білемін. жазатынға, ат жазатын, жаз, атымды жазып қой десем, барады да, қазір жазатынға жазады ғой, жындысы қашып жатыр не. А, сен сөйтіп жүре бер, ал мен болсам, ал мен барамын. Анау не ғой қолыңда қалай ключ па нәрсе ғой? Қашсайшы! Я, болды, біттің. А, жоқ. Қақып қалыпсың не? Достар, кешіріңіздер кәдімгі. Ал достар, біз онда видеоны осымен аяқтаймыз деп шештік, себебі мен кішкене қатып жатыр, сол үшін видеоны аяқтаймыз. Осы Тедди де менде қатады. Білмеймін үшін де бұрында да білетін негізі қатты жаман. Енді Тедди де қатып, сол үшін сіздерге ыңғайсыз қатқан, сол үшін мен видеоны осымен аяқтаймын. Ал сіздермен боламын мен Қуаныш Жылбек, және де менің қасымда жылауық көктемдегі бала, пижамадағы, оның аты Мейірбек. 56. Ал достар, сіздермен болған мен Қуаныш Асылбек, және де менің қасымда Мейірбек 56. Ал достар, сіздер